психотроптық заттарды келілеп дайындаған ұлттық қауіпсіздік комитеті Шымкентте синтетикалық есірткі өндірумен айналысқан екі адамды ұстады. Халықты улай, қалтасын қампайтуды көздеген жас жігіттер қалада кішігірім зертхана ашып тастаған екен. Тоңазытқышта қатып тұрған химиялық сұйықтық целлофандарға буылған ұнтақтардан бастап үйіліп жатқан пластикалық канистрлерді көруге болады. Заңсыз затты өндіру үшін қажетті саймандармен түгел жабдықталған, екеуі есірткінің кезекті партиясын дайындап жатқан жерінен құрықталды. Бірақ құзырлы органдардың қолына түспес бұрын есірткінің 10 келісімен 60 литр психотроптық зат жасап үлгеріпті. Қазір күдіктілер қамауда отыр, енді әрқайсысы 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.